Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Біздің қонақжай төрімізге мәртебелі меймандарымыз келіп жайғасты. Мерейлі отбасының Алматы қалалық жеңімпаздары. Қазақстан Республикасының журналистер одағының мүшесі, Жалағаш ауданының құрметті азаматы Иманғалиев Сәбит атамыз. Қазақстан Республикасының білім беру ісінің үздігі Зубайра Қыстаубаева апамыз. Және де филология ғылымдарының кандидаты, доцент ұлы Иманғалиев Бауыржан ағамыз. Және де филология ғылымдарының кандидаты, доцент қызы Иманғалиева Гүлназ ханым. Және де келіні келу керек еді, бүгін келмеген екен. Немерелері шахматтан әлем чемпионы, 6 жасында шахматтан спорт шебер атанған Аңсат Алдияр. Және де шахматтан Қазақстанның чемпионы Аңсат Әбілмансұр немерелері де осы бүгін бізде қонақта. Құрметті көрермен, өздеріңіз көріп отырғандай, бізде жай қонақ емес, бізде мерейлі қонақтар. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Уақыт тауып біздің студиямызға келгендеріңізге алғыс айтамыз. Ең алдымен бұл үлкен бір әулеттің бір бөлшегі ғана. Иә, бүгін біздің студиямызға біріншіден, енді сыймай қаласыздар, екінші жағынан күнделікті әр адамның жоспары, жұмысы бар дегендей түсінеміз. Мінекей менің қолымда мерейлі отбасы 2018 ұлттық конкурсының жеңімпаздарына берілетін марапат. Тағы да құттықтаймыз аға, әлі ыстық суығы басылып үлгерген жоқ шығар. Өзіңізден бастайықшы аға, сіздің түсінігіңізде мерейлі отбасы қандай болу керек? Мерейлі, өзі қазақта бір әдемі сөз бар. Отан отбасынан басталады дейді. Міне осы отан отбасынан басталады деген сөзге біз былай мән беріп қарасақ, біздің байтақ Қазақстан деген елімізде, осы бүкіл елімізді ұстап тұрған ең төменгі бөлшегі, яғни құрамдас бөлігі, ол семья, яғни отбасы. Мына президентіміздің осыдан 5 жыл бұрын 2013 жылы отбасы күнін жариялаған болатын. Одан кейін мерейлі отбасы деген арнайы өздерінің ұлттық байқауы өтті. Міне осыған сәйкес соңғы 5 жылда бүкіл Қазақстан көлемінде 5 жыл бойы тойланып келе жатыр. Міне осы уақыт ішінде 12 мыңға жуық адамдар қатысты осы конкурсқа. Ал енді биылғы жылы соның 5-ші жылы елімізде өтті, соның бірі міне Алматы қаласынан бізде қатыстық. Алматыда 8 аудан болатын болса, сол 8 ауданнан 131 семья қатысты. Міне сол 131 семьяның ішінде біз үздік деп танылып, осы республикалық байқауға жолдама берді. Әрине осы жолдамада кеше жақында ғана келдік осы Астанаға. Міне осы жерде айта кететін нәрсе, мына отбасы күні болды кеше, яғни 2-ші жексенбі 42 айының. Міне осында бүкіл Қазақстандағы 14 облыс және 2 қала осыдан бір-бір семьядан қатысты. Осы қатысқан кезде жұрттың барлығында үлкен зор жаңа құрметпен қарады, көп адамдар қатысты. Міне осының ішінде 16 отбасынан, осының ішінде мыңнан жүйрік болған мынау Жамбыл облысынан Нияз Құлыптар. Ол кісілерде күні кеше келген болар біздің студиямызға. Солар бас бәйгені жеңіп алды. Содан Гүлшара Әбдіхалықова ол кісіге жаңағы автокөліктің кілтін тапсырды. Ал енді одан кейінгі қатысқан адамдарға барлығына осы конкурстың жеңімпазы деген жаңағы сіз көрсеткен дипломды берді. Мұндағы мәселе жаңа айтқандай, жалпы бүкіл елімізде ең төменгі бөлшегі, яғни егер бейнелеп айтсақ, үлкен шаңырақ болса, соның уығы сияқты біз семья солай болып есептеледі. Ал енді шын мәнінде осы жаңа айттым, 12 мыңдай адам қатысса 5 жылдың ішінде. Олай болса елімізде бұл мерейлі отбасына деген ұмтылыс, соған деген құрмет, ол көп болып келе жатыр. Яғни біздің жалпы семьямыздағы саналы өмір, жалпы жақсы бағыт дұрыс деп есептейміз. Бұл президентіміздің жолдауына байланысты айтылатын нәрсе. Сәбит ата, мынау енді миллиондар тұратын мәдениеттің ошағы саналатын шаһардан топ жарып шығу, ол бір қаншалықты сіздерге жауапкершілік артады осы отбасына? Бұл Алматының атынан қатысып отырған отбасы деп сіздерге барлық Алматы қарап отыр, барлық Қазақстан қарап отыр. Рас. Оған бір түсіністі өкімі қарауымыз керек. Өзі бұл мынау апрель айында басталған, газетте сол қарап отырсақ, солдың шарттары шыққан екен. Біз ойымызда жоқ, шын мәнінде біз қатысамыз деген. Содан менің жұбайым, оң жағымда отқан Зубайра Қыстаубаева, айттым, мына қараңызшы, осында осыған қатысып көрсек қайтеді деп. Бұл кісі де кішкене ойланыңқырап барып, мақұл, көрейік не болса да бағытымыздан деді. Сөйтіп сол қолдау арқылы сол айдан бастап
қазір енді 5 ай бойы осы жұмысымен жүрміз. Документтеріміз тапсырды, алғашқы сынақтардан өттік. Біз енді Әуезов ауданында тұрамыз. Әуезов ауданында да біраз сынақтар болды. Соның барлығын өтіп, біз Алматы қаласына жолдама алдық. Алматы қаласында бірінші жаңағы отбасын, балаларды қорғау күні, бірінші үйін күні. Міне сол кезде қалалық әкімшілікті бізді шақырып, үлкен жиын өткізіп, көпшіліктің алдында бізді сол баспайгінің дипломын берді, сыйлық берді, үлкен телевизор берді. Міне содан кейін тағы да әрі қарай біраз алданыш болды. Журналистер біз туралы біраз мақалалар жазды. Егемен Қазақстанға, Казахстанский правдаға, өзіміздің Алматы ақшамына, Вечерний Алматыға, бәріне бір 10 шақты газетке шықты. Бұл әрине үлкен мақтаныш біз енді. Біз үшін де мақтаныш, үлгі аға, сіздің отбасыңыз. Зубайра ханым, өзіңізді осы орайда әңгімеге тартсақ. Жаңа жалын әріптесін таныстырғанда, күліп жатырмыз ғой енді, бір тегін адам жоқ, барлығы доцент, кандидат, білімді, өмірден өз орнын тапқан чемпиондар одан қалса. Осы балалардың мамандық таңдауына ағай екеуіңіз араластыңыздар ма? Бағдар бердіңіздер ме? Әрине, атана сол үшін керек қой. Баланың өміріне бағдар беріп отырады. Еткені, біз екеуімізде ғылым саласында жүрдік. Мен Қызылордада Қорқыт ататындағы университетте сабақ бердім. Бұл кісі жаңағы қалалық әкематта істеді. Осы кезде енді ғалымдардың арасында жүргенде, бұлардың ғылымға келуі қоғамның ауысу кезеңімен тұстас кезде. Жұрттың бары ала дорбасына қалып базарға кеткен кезде, кәсіппен шұғылданып жатқан кезде, мен балаларыма бұл ғылым деген өлмейді балаларым. Ғылымға бет бұрындар деп балаларымызға бағыт бағдар бердім. Соны мен ғалымдардың арасында жүргеннен кейін балаларымның жаңағы ғалым болғанын қаладық. Соған бағдар бердік. Олар біздің үмітімізді ақтады. Бәрде ғылымның үлкен даңғыл жолына түсті. Бәрде қазір ғылыми атағы бар, доцент, академик. Үшінші баламыз Алматыда. Ол заң ғылымының кандидаты. Сәтжан деген баламыз. Заң ғылымының кандидаты. Болашақтың түлегі. Қазір ата мекен ұлттық компаниясында бизнес бастау бағдарламасы бойынша. Кәсіпкерлер палатасында. Сонда жұмыс жасайды. Шүкір Аллаға дейміз. Бұл отбасыдан 17 кітап жазылып шыққан екен. Алдарыңызда тұр бір бөлшегі. 17-сі болмаса да бір бөлшегін ала келесіз. Осыларға қысқаша тоқталып өтсек. Аға, өзіңіз журналистер одағының мүшесісіз. Енді сіздің атыңызды әкеңіз ырымдап, ауылға Сәбит Мұқанов келген кезде Сәбиттей жазушы болсын деп атыңызды Сәбит қойған екен. Жал, мұна кітаптарға қарап отырсам, аға, біздің үш астанамыз, Қызылорда, Алматы, Астана көшелеріне арнайы жазған екен. Сіз өзіңіз толықтырып өтсеңіз. Үш тілде? Үш тілде. Бұл енді сонау 93 жылдар мен Қызылорда жаңағы айтқандай әкімшілікте жұмыс істедім. Сосын қазақтылық қоғамын басқардық қала бойынша. Содан кейінірек осы күнді бір ай ойластырып қарасақ, жалпы ол кезден 93 жылдары тәуелсіздіктің алғашқы жылдары ғой. Бұрынғы ескі атаулар, көшелер, осылардың барлығы дерлік жаңармаған кезі. Қақырыз ол кезде аномастика бөлімін басқардым қалада, содан бір үлкен жұмыстар басталды. Яғни көшелерді ауыстыру, қазақыландыру, батырлар мен билер, тағы басқа белгілі қоғам қайраткерлерін көше беру басталды. Бірақ енді оны студенттер, бүгісі жаңа студентке сабақ береді Қорқыт ата университетінде, содан бүгін ойласып, осыларды балдарға таныстыру үшін біз кітап жазсақ қайтеді деген ой туды 93 жылы. Міне сөйтіп, ең алғашқы біздің қаланың көшелері деген кітап шықты. Одан кейін Қызылорда көшелері. Қызылорда көшелері кішкентай кітап келді. Алғашында біз жүрексініп бастадық, ондай кітап шықпаған бұрында. Бұрын соңды болмаған. Сол кішкентай кітаптың өзін бүкіл сол сыр бойының халқы үлкен қошеметпен қарсы алды. Одан кейін Алматы қаласына келдік көшіп. Осыдан 20 жыл бұрын. Алматыға келсек, онда да ондай кітаптар шықпаған екен. Содан ақылдаса келе қалалық әкімшіліктен, сосын архивтерден, сол көшенің барлық тарихтарын зерттеп, суреттерімен 700 адамды қамтитын Алматы көшелері деген кітап
шығардық. Кімнің құрметіне берілді? Не үшін берілді? Барлық жазылды? Не үшін берілді? Бұның өнді адам жаңылысық болады. Мысалы, Сергей Марков деген бір кісі бар, онда 5 адам бар екен орыстарда, мысалы, Сергей Марков. Оның көшесі қайсысы? Соны іздеу үшін, қайсына берген, Сергей ма, Анатолий ма, басқа ма, мені соны зерттеу үшін біз архивте көп отырдық. Мынау енді 700 адам болды, бұл қысқаша ғана мәлімет ретінде, бірақ осының өзі бұл да Алматыда үлкен бір қозғалыс туғызды. Алматы қаласының тумасы мұң ғой, аға, расыратын жоқ, кейде көшелер Алматы өзі үлкен шаһар. Кейбір көшелердің атауы ол кім, жалпы қайдан шыққан, иә, оны білмей де жатамыз. Білмейді. Мына кітапты менің ойымша әрбір мектепке, жоғары оқу орындарына бір-бір данасын қою керек сияқты. Сол істі қолға алсаңыз. Міне осыған байланысты бұл кітап 2001 жылы шықты. Ол кезде қаланың әкімі Иманғали Тасмағамбетов болатын. Мен сол кісінің қабылдауында болып, ол кісі арнайы хат жазып берді. Сөйтіп Алматыдағы бір 20-30-ға жуық жоғары оқу орындар бар. Ол кезде училищелер болды. Міне солардың кітапханаларын сатып алды. Міне қазірге дейін мен әр жерде институтқа барғанда осы кітапханаларды көріп жүрмін. Бұл үлкен нағыз справочник деген сияқты. Сәбит ата, енді сізде соңғы кітапты айта салайын. Мына астаналардағы көшелер, бұл енді 3 астана: Алматы, Қызылорда және мына Астана. Міне осы үшеуіндегі ең белгілі мына жаңағы программаларға ендірген белгілі қоғам қайраткерлері бар. Кез келген емес, ішінде мына программа мектепте оқытылатын, вуздарда оқытылатын. Міне соларды іріктеп, мынаны 300 адамды өз бөліп алдық, міне. Бөліп алдық. Бұл да 3 тілде шықты міне. Мына әдемі жерлері қаланың. Қараңыз енді. Міне бұл кітапты Қазақстан мәдениет министрлігі алып, бұны барлық бүкіл республиканың облыстарына таратты. Арнайы кітапханаларында тұр. Бұл және мына Германияда, Майндегі Франкфурт және Түркменияда, Ашхабад қалаларында кітап көрмелеріне қойылды. Одан басқа міне 2014 жылы. 2014 жылы шықты, иә. Тағы да енді Астана көшелері туралы жазу туралы ұсынысы жесіп жатыр. Таза оны да біз бастап қойдық. Биыл Астана күніне үлгере алмадық. Тағы да жасаймыз. Сәбит ата, енді сіз журналист болған соң жақсы білесіз ғой, бізде уақыт жағы да барлығы шектеулі. Қазір біз немерелеріңізді әңгімеге тартсақ деп отырмыз. Енді екеуі де тегін адам емес, біреуі республикалық жарыстан жеңімпаз болса, бірі әлемдік жарыстардан жеңімпаз екен. Құдай ау, мына медальдарды қалай көтеріп отыр өзі? Ауыр, ұстап қарасам, мойның ауырмай ма? Еңбекпен келгеннен кейін ауыр емес деп отырған шығар. Оннан бірі дейді. Алдияр, енді айта отырсаң өзің жеңістерің туралы қанша уақыт үйрендің? Кім мұрындық болды осы спорт таңдауыңа? Мен 4,5 жасында бастағам. 4,5 жас? Мен ең бірінші тренерім ол Диас Исабаев болған. Ол мені 6 жасында кандидат мастер деген званияға келді. Үзден кейін мен 8 жасымда халықаралық гроссмейстерге Ануар Исмагамбетовке көштім. Ол мен не? Қазіргі тренер болады. Кімді үлгі тұтасың, айта қойшы? Кімге ұқсағың келеді? Мен чемпион мира Магнус Карлсонға ұқсағым келеді. Бәрекелді. Енді Әбілмансұр, өзіңнің жеңістерің туралы сенде қысқаша айта кетсең. Қай елдерде болдың? Мен Бразилияға барып, осы 7-ші орын алып келгенмін. Әлем чемпионатында? Әлем чемпионатында 2014 жылы 7-ші орын алғанмын. Ол кезде енді 4 жыл бұрын. Одан кейінгі жеңістерің? Қазақстан. Қалғандарының барлық қазақстандық, республикалық жарыстардан. Қазақстанның чемпионы. Сіздердің әр қайсыларыңызды жеке-жеке қонаққа шақырып, жеке-жеке сұхбаттасуға болады екен. Болашақта біз енді қонақ редакторларына бұл жайтты айтамыз. Енді уақыт өте шектеулі. Бауыржан ағаны, Гүлназ ханымды әңгімеге тартуға болатын еді. Сіздерге мың алғыс. Осындай үлгілі отбасы болып, барша қазақтың отбасы сіздерге еліктейтіндей, осы биік ұстап жүрген туларыңыз ешқашан төмендемесін, тек қана жақсылық тілейміз отбасыларыңызға. Ата апа, сіздерге денсаулық, шын жүректен. Бізге ағайынды жаңа эфир басталғанға дейін айтып жатырға, қазіргі журналистердің мынандай кемшіліктері бар, мынандай артықшылықтары бар деп барлығын ескереміз. Алда уақытта шақырамыз студиямызға тағы да. Көп-көп рахмет, мерейлі отбасы бола беріңіздер. Рахмет сіздерге.